Кешір қабар арнасында жаңалықтар, студияда сурда аудармашы Самал Жантемір және мен Әселек Барова. Батырын бағалай білген ел бақытты. Қашанда қатерге бас тігіп қажет кезінде халқына қалқан болғандар ешқашан ел жадынан өшпек емес. Сондай ардагер азаматтардың бірі Ақжайық өңірінің тумасы, жеңісті жақындатуға үлесін қосқан Қалам Сүйіншәлиев. Жаңа жыл қарсаңында президенттің атынан құттықтау хатын алған қарияның қуанышымен осы өңірдегі тілшімізде бөлісіп қайтты. Қан майданға араласқан 43-тің қара күзінде Қалам Сүйіншәлиев небәрі 17 жасты еді. Ол зенитті артиллериялық полктың құрамында Қара теңіз жағалауындағы қалаларды қорғауға атсалысты. Жас жауынгерге жау ұшақтарының бағыт-бағдарын дәл анықтап, зымырандарын соларға қарай туралау міндеті тапсырылды. Жауынгерлік міндетін адал атқарған азамат елге аман-есен оралды. Соғыстан кейінгі қиын-қыстау кезеңде елдің еңсе тіктеуіне үлесін қосты. Келер жылы 90-ға толатын қария әлі тың, қонақтарын әркез құшақ жая қарсы алатын әдетінен де жаңылған емес. Қош келдіңдер деп қуанып, сендердің келгендеріңе мықты ризалығымды білдіріп, ура деген келіп жатыр. Қалам Сүйіншәлиевтің есімі ғылыми ортаға да жақсы таныс. Ұзақ жылдар жоғарғы оқу орнында дәріс берген білікті ұстаз, профессор ретінде жас буынды тәрбиелеудегі еңбегі зор. Қызыл жұлдыз орденімен бірнеше медальдармен марапатталған. Есіктен еңгелі тұрған жаңа жыл қарсаңында елбасының құттықтауын естіген қария тағы да қуанышқа кенелді. Қазақстан Республикасының президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың атынан ол кісінің сізді жаңа жылмен құттықтау хатын табыстау үшін келдім. Кеше елбасымыз кәдімгі өзі бәрімізге түсіндірді. Қараңдар, егемендік ел деген не? Оның табиғаты қандай? Оның экономикасы қандай? Біз қандай дәрежеге жеттік? Әлде де біз қандай дәрежеге жетсек? Біз баяғы 50 жылдық стратегиялық кезеңдерге жетеміз. Оған біз даярмыз, біз оған қуанамыз, біз оны қолдаймыз. Ақсақал алапат соғыстан аман оралуыма көзімнің қияндағыны шалатын қырағылығы сеп болды дейді. Осы қасиетін байқаған басшылық оны бірден бағыттаушы ретінде зенит полкіне қабылдаған. Өміріне сәттілік серік болған қарияның үш ұлы мен бір қызынан тараған ұрпақтары өсіп өнуде. Ең басты тілегім еліміздің амандығы. Елбасымыз жүргізіп отырған саясаттың өзегі де бейбітшілікке негізделген. Сондықтан барымызды бағалай біліп, кемелдікке ұмтылудан ұтылмасымыз анық дейді майдангер. Талғат Серікқалиұлы, Руслан Мырзағалиев, Қанат Махмутов, Оралдан. Теміртау қаласының тұрғыны ардагер теміржолшы елбасының жаңа жылды құттықтауын алды. Ұлы жеңістің 70 жылдығы қарсаңында Қазақстанда тұрып жатқан 5115 майдангердің барлығына мемлекет басшысының құттықтау хаты табысталды. Дегенмен бұл тосын сый майдангер теміржолшы Александр Добромелов үшін аса ірі оқиға болды. Александр Яковлевич, глава нашего государства Нурсултан Ильич Назарбаев поздравляет вас с наступающим 2015 годом. Құттықтау хат оқылғанда қарт жауынгер Александр Добромелов қуаныштан бойын зорға тежеп тұрды. Ол мемлекет басшысының осындай құттықтау аламын деп әсте ойламаса керек. Содан болар жас үйірілген кәрі жанарын жазудан алар емес. Бұл кәрі жүректі діреткізер тосын сый болды. Бір жағы толқып, бір жағы бекініп тұрғандаймын. Мемлекет басшысының осынау ниеті мен қамқорлығы біздерді қанаттандырып, әлі де өмір сүре тұруға міндеттейтіндей. Жорық жолдарын Украинадан бастаған Александр Добромелов Румынияны Венгрияның фашистерінен азат етіп Берлинге дейін жеткен майдангердің бірі. Орта отанды қорғаудағы ерлік істері үшін бірінші дәрежелі Ұлы Отан соғысы орденімен және көптеген марапаттардың иегері. Дегенмен майдангерге ерлігі үшін медалінің орны ерекше. Майдан шебінен маңызды құжатты орталыққа жеткізуге тапсырма алған жауынгер оқ пен оттан тайынбай межелеген жерге жеткізген. Алайда ол бұл ісін ерлікке санамайды. Себебі сол сұрапылда берілген бұйрықты уақытылы орында әр жауынгердің борышы болатын дейді ол. Ал жеңіс хабарын қалай қарсы алған 70 жыл өтсе де әлі күнге жадында жаңғырып тұрғандай. Мы по головам друг друга ходили. Ол сезімді сөзбен жеткізу мүмкін емес. Жауынгерлер бір-бірін аспанға лақтырып, қуаныштан балаға айналып кеткендей болды. Ол кезде біз кезекті жорыққа дайындалып жатқан едік. Сол кезде сағындырған жеңіс хабары жетті. Жорық жолдары шынықтырған жауынгер өзге құрбыластармен бірге соғыстан кейін қираған шаруашылықты қалпына келтіруге атсалысты. Ол ондаған жылын теміржол саласының өркендеуіне арнаған ардагер. Бүгінде бейбіт өмірдің игілігін көріп отырған майдангер ендігі арманын ұлы жеңістің 70 жылдығын көрсем дейді. Спасибо. Не забывает.
и президент, и наше правительство, и все вы. Мы очень благодарны вам. Арстан Бекенжи, Алия Сыздықова, Виталий Стапкин, Қарағанды облысынан. Алматы облысының әкімі Амандық Баталов оқу-жаттығу шаралары кезінде қайтыс болған Талдықорған әуе базасының ұшқыштары Ерлан Науанов пен Денис Горбуновтың жұбайларын қабылдап, оларға облыс орталығынан пәтер кілтін тапсырды. Ерлан Науановтың артында бір ұлы мен екі қызы қалды. Зайыбы 7 айлық қызымен үйде отырған еді. Оларға 5 бөлмелі пәтер берілді. Ал екі ұл мен қалған Денис Горбуновтың жесіріне 3 бөлмелі пәтердің кілті тапсырылды. Айта кетейік, қос ұшқышта өз ісін жетік білетін тәжірибелі мамандар еді. Үстіміздегі жылдың 40 айында оқу-жаттығу шараларын жүзеге асыру кезінде қайғылы қазаға ұшырады. Облыс басшысы олардың отбасына амандық тілеп, жаңа жылдық сый-сияпат көрсетті. Атсалысып жүрген барлық азаматтарға үлкен алғысымды білдірді, бірақ рахметімді айтқым келеді. Осы артында қалған бала-шағасына үлкен үй беріп, елеп ескеріп жатқанына үлкен рахмет. Келіп көріп жатырмыз, үлкен кең. Индонезияның көлік министрлігінің әуе көлігі басқармасы Ява теңізінде табылған бөлшектердің Air Asia компаниясының ұшағына тиесілі екенін растады. Соңғы мәліметтерге сай 40 адамның мәйіті әскери кеменің бортына көтерілді. Құрбандардың қорғаныш киімі болмаған. Оқиға орнында арнайы мамандар шұғыл жұмыс істеуде. 28 желтоқсан күні апатқа ұшыраған лайнердің бортында 162 адам болған. Әлемді дүрліктірген Эбола вирусы енді Шотландияға жетті. Глазгодағы ауруханалардың біріне түскен науқастың қатерлі ауруға шалдыққаны анықталды. Дерттен деген адам Батыс Африка елдерінде еңбек еткен медициналық қызметкер екен. Таяуда ғана вирусты жұқтырған әйел Лондондағы арнайы ауруханаға ауыстырылмақ. Аты жаман аурудың басқа адамдарға жұға қою екіталай. Өйткен Эбола вирусы енді қылаң берген мезеттақ, Шотландияның дертке қарсы шараларды алдын ала қабылдап, қам жасап қойған. Арнайы тәжірибеден өткізгендіктен, кез келген жайтқа сақадай саймыз деп, сенімді түрде айтуыма болады. Қытай астанасы Бейжіңдегі қазақ тілді ақпарат құралдары күшейе бастады. Жаңа жылдан бастап орталық ұлттар радиосындағы қазақ бөлімі 18 сағат әуе толқынына шығады. Бұрын тек 7 сағат жұмыс істейтін. Бұдан бөлек орталық CCTV телеарнасына қарайтын интернет телеарна ресми түрде іске қосылды. Қытайдағы 5 ұлттың тілінде сөйлейтін видеопортал елдегі саяси, экономикалық, мәдени жаңалықтарды жедел таратқана қоймай, Қытай тіліндегі хабарларды аударып береді. Сонымен қатар Қытай халықаралық радиосы жаңа жібек жолы деп аталатын ұялы телефон қосымшасын шығарды. Бұл Қазақстан мен Қытай арасындағы кирилл қарпімен қазақша хабар тарата бастаған алғашқы жоба болып отыр. Оның ашылуына Қытайдағы Қазақстан елшілігінің қызметкерлері қатысты. Қазақстан мен Қытай арасындағы экономикалық мәдени байланысты насихаттап, әріптестікті нығайтуға өз үлесімізді қосқымыз келді. Қазір халықтың басым бөлігі іскер азаматтар қол телефонын сөйлесу үшін ғана емес, ақпарат алу үшін де пайдаланады. Сондықтан жаңа жібек жолы қосымшасы арқылы Қытайды Қазақстанға, Қазақстанды Қытай азаматтарына таныстыруға болады. Жаңа жыл мерекесіне жақындарына қайталанбас сыйлық тарту еткісі келетін ақтаулықтар үшін арнайы мерекелік сыйлықтардың жәрмеңкесі өтті. Онда 40-тан астам шебер өз қолдарынан шыққан туындыларын көпшілік назарына ұсынды. Мұз қалашығы, тәтті тоғаштар, көздің жауын алатын бұйымдар дейсіз бе, барлығын осы жерден табуға болады. Тілшіміз толықтырады. Шеберлер жыл иесінен мүсіндер жасауға жіті мән берген. Мәселен, мына кәдесі жүнді құрғақ өңдеу әдісі арқылы дүниеге келген. Яғни меринос қойының жүнін арнайы инемен нығыздау арқылы мүсін жасалады. Нұргүл Жамалова бір ойыншықты жасау үшін апта бойы еңбектенген. Көз майын тауысып, істеген жұмысынан пайда табуды көздемейді. Мен үшін ең бастысы көрмеге келушілердің берген бағасы, дейді ол. Мен осы жәрмеңкеге жалпы бір нәрсе сату емес, өзімді көрсету, халыққа бағалату ретінде халық келіп жақсы екен деп таңғалып кетсе, маған ол өте үлкен сый болып табылады. Жәрмеңкеден жаңа жыл мерекесіне арналған сыйлықтардың барлығын табуға болады. Көздің жауын алар сәнді әшекейлер мен үйді безендіруге арналған түрлі бұйымдар қойылған. Мысалы, мына ойыншық кофе дәндерінен жасалған. Бұл шыршаға сән береді, әрі өзінен хош иіс таратады. Жұпар иісті майшамдарда қысқа ауылдың көрінісі бейнеленсе, тәтті торттар мұз қалашығы тәрізді. Жәрмеңкеге келушілердің де қарасы көп. Қолдан жасалған неге қызығып бәрін қарап отырмыз. Мен өзім киізден жасалған затты жақсы көремін. Сондай алғым келеді. Сөмкелерді көрдім жақсы.
қарап жүрмін әлде де қараймын тағы. Деле сделана. Жәрменке хендмейд пен айналысушылар үшін өз өнімдерін таныстыруға зор мүмкіндік. Қыздар әрбір дүниені жанын салып шын ықыласпен жасайды. Әр бұйымның өзіндік ерекшелігі бар, бір-бірін қайталамайды. Сол себепті мұндай эксклюзивті дүниелердің бар екенін халық білуі тиіс деп ойлаймыз. Жәрменке аясында қолөнер шеберлері қала тұрғындарына шеберлік сабақтарын өткізіп, түрлі бұйымдар жасауды үйретті. Мөлдір Мұсаева, Саламат Бекбаев, Ақтау. Жаңа жыл қарсаңында Хабар телеарнасы өз көрерменіне Sketch.com жанрындағы жаңа топтаманы сыйға тартқалы отыр. Ертеңнен бастап арнамыздан 16 бөлімнен тұратын пәленшеевтер жобасы көрерменге жол тартады. Лидия Каденова сияқты сатира саңлақтары мен көңілді тапқырлар клубының талантты жастар ойнайтын бұл телехикая өзінің астарлы қазақи қалжыңымен әр жастағы көрерменді қызықтырары сөзсіз. Тақырыпты Ғани Дәулетбаққызы толықтырады. Пәленшеевтер жобасы ат айтып тұрғандай пәленшеевтер отбасы турасында. Бұл жанұяда зейнеткер де, полиция қызметкері де, банк маманы да, дәрігер де, жұмыссыз да бар. Яғни бұл отбасынан әркім өзін көреді, немесе өзіне таныс образдар арқылы бүгінгі қоғамның тыныс-тіршілігіне әдемі қалжың арқылы қанығады. Жоба авторларының айтуынша әзілдер топтамасының атын пәленшеевтер деп қоюдың да сыры осында. Қазақта мысалы кез келген бір адамды мысалға келтірген кезде пәленше деп жатамыз. Пәленшенің баласы өйтіпті, түгеншенің баласы өйтіпті, пәленшенің баласы жақсы болыпты, пәленшенің баласы жаман болыпты деп те жатады. Сондықтан бұл сол бір барлығымыздың ойымызда жүрген бір мифологиялық отбас десек те болады. Айгүлдің қолы ем болсын, ауру сұрқау кем болсын, берік балам несиен көп болсын. Sketch.com-да ерлі-зайыпты зейнеткерлерді елімізге танымал сахна саңлақтары Лидия Каденова мен Бақытжан Әлпейісов ойнайды. Телехикая екі қарттың қағытпа қалжыңдарына және олардың балаларының басынан кешкен қызықты оқиғаларына толы. Мынау кемпір шал кезінде айтады ғой, не деген махаббат. Ол махаббат емес, бір кесе шайды күңкілдесіп отырып ішудің өзі кәдімгідей оларға махаббаттан да жоғары дүние. Сол сияқты мынау енді фильм бойы екеуміз арпалысып өтеміз. Қазір де міне келмей жатып, басыма отырмай жатып қырсығып жатыр ғой. Сол кинода жалпы осындаймыз енді екеуміз. Жобаның тағы бір жаңалығы елімізге әншілігімен таныс Жанар Айжанова бұл жобада актрисалық қырымен көрінеді. Ол пәленшеевтер отбасының келіні Айгүлдің рөлін ойнайды. Әнші үшін бұл алғашқы актрисалық тәжірибе болғанымен сатиралық образды игеру ол үшін айтарлықтай қиын болмапты. Негізі мені өзім сондай отбасынан шыққан. Бізде дастарханның басында мен есімде жоқ. Бір күн отырып біз қабағымыз түйіп шай ішпеппіз. Әкемнен, әжемнен, шешемнен бастап бір-бірімізді қағытып, ешкім артыққа кетпейді. Бірақ әйтеуір біздің қасымызға сырттан келіп қосылған адам көзінің жасы ағып, екі бүктетіліп, ішегі қатып, соны аңыз қылып айтып жүреді. Мен сондай ортада өскеннен кейін өзім сондай қабақ түйіп, бір жабылып жүрген жек көрем. Пәленшеевтер жобасы 16 бөлімнен тұрады. Әзілдер топтамасының алғашқы бөлімі 30 желтоқсан күні 18:15-те эфирге шығады. Ғани Дәулетбаққызы, Ғалым Шалабаев, Алматы. Бүгінгі көзқарас бағдарламасының мейманы зейнетақы төлеу жөніндегі мемлекеттік орталық республикалық мемлекеттік қазыналық кәсіпорны бас директорының міндетін атқарушы Біржан Жүнісов. Хабар барысында 2015 жылы берілетін мемлекеттік жәрдемақылар мен көрсетілетін әлеуметтік көмек сөз болмақ. Қояр сауалдарыңыз болса, Астанадағы 55-37-10 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал мен еске сала кетейін, жаңалықтарымызды Хабар арнасының сайтынан да табамыз.